Қазақстанда жеке тұлғалардың активтері мен міндеттемелері туралы декларация тапсыру жалғасып жатыр. Деректер 250-ші форма бойынша көрсетіледі. 4 кезеңдік маңызды науқан жайлы мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Төлеген Қабдөшев журналистермен өткен кездесуде тағы бір мәрте баян етті. Жалпыға бірдей декларациялаудың негізгі міндеті ол енді міне әділ салық салуды қамтамасыз ету және әлеуметтік саясатты жетілдіру. Жеке тұлғалардың кірістерін бақылаудың тиімді тетігін құру және сыбайлас жемқорлық пен көлеңке экономикалық деңгейін төмендету. Осы күнге дейін декларациялаудың екі кезеңі өтіп, келесісі бастау алды. Ол күзге дейін жалғасады. Бұл науқанда заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары және олардың жұбайлары мен өзгелер ортақ міндетті орындауы тиіс. Жеке кәсіпкерлер мен олардың жұбайлары тапсырады. Бұл кезеңде 60 мыңнан астам солтүстік қазақстандар қамтиды. Міне, өте маңызды ақпарат айтқым келеді бүгін. Егер кәсіпкерлер немесе заңды тұлға қызметін жүргізбеген, яғни әрекетсіз немесе қызметін тоқтатқан жағдайда декларацияларды табыс ету жөнінде міндетті туындайды. Декларацияны тапсыру қажет. Айта кетейік, арамызда декларациялаудың алғашқы кезеңдерінде жалпы ортақ міндетті орындамағандар бар. Мұндай жандар алаңдамаса болады. Олар өздеріне қатысты деректерді 42-тің 15-ші жұлдызына дейін 270-ші форма бойынша көрсете алады. Байболат Бектемірұлы, Шернияз Иманов, МТРК.